Қош келдіңіздер, қош келдіңіздер. Көргенімізге көзейін болып, мәз болып қуанып тұрған жайымыз бар. Қош келдіңіздер, төрлетіңіздер, жайғасып, әдемі себебі сұхбат жүргізейік. Сіздермен сұхбат жүргізетін мен, ал Мейрамбек Инстаграм желісіне келген хаттарды оқып, сіздерге бәлкім сұрақтар болса, қоя жатар. Төрлетіңіздер, төрлетіңіздер. Оң жақтағы бірінші диван сіздердікі, екінші диван астыдікі. Келесі диванға жайғасып. Құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта Айдын Жақпаев және Эльвира Сүлейменова, мемлекеттік қуыршақ театрының әртістері. Қош келдіңіздер. Енді бүгінгі тақырыптан бірден бастасақ. Себебі бұндай тақырып сіздерге бір жақын болу тиіс. Себебі өздеріңіз бір салада жүрсіздер, бір отбасын ұстап отырсыздар. Сондықтан пікірлеріңіз қандай жалпы қызды атастыру немесе алып қашу, танымай тұрмыс құру? Осы бір тақырыпқа тоқталсақ. Енді қайырлы таң, қазақ елі, рахмет. Бүгінгі тақырыпқа байланысты айтарым болсам, енді қазіргі заманда бұл алып қашу, жаңағы келісіммен емес, мысалы енді алып қашудың да бір екі түрі бар ғой. Біреуі келісіп, біреуі келіспей. Енді жаңағы екі жас бір-бірімен келіп жататын болса, онда болады. Ал егер келіспей жаңағы, енді ойлаңызшы, біреудің өзінің асырап баққан қызы, мысалға, 11-ші класты бітіре салып оқуға кетті, аяғасынан алып қашып кететін болса, ол әрине, білмеймін мен, өзім дұрыс емес деп ойлаймын. Енді қазір енді мынандай заманда, мынандай барлық, енді мен түсінем бұрындары, біздің әкелеріміз, жаңа әкелерімізлері, мысалға, енді ондай болған ол кезде алып қашып, бұл кезде кішкене бір соған бір сай болды ма, білмеймін енді, ол кезде сондай бір не қалыптасқан болатын. Қазірге енді олай айта алмаймын. Енді сіздер үйленерден бұрын қанша уақыт бір-біріңізге, бір-біріңізді танып білуге қанша уақыт керек пе? Ол енді бізде негізі көбінесе біз бір колледжде оқыдық, содан кейін театрда бірге жүрдік. Енді екеміз бір-бірімізді тануымызға көп уақыт болды. Жақсы таныдық, білдік. Екеміз кәдімгідей қалай айтсам екен, бір-бірімізді толыққанды түсініп барып үйлендіңіздер. Енді былай болды ғой, енді колледж, эстрада цирковой колледжді оқыдым, мысалға 97 жылы сол жерге түскен болатын. Ол кезде Эльвира ханым сол жерде оқитын, бізден кішкене бір курс жоғары оқитын ол кезде. Мен әпке деп жүретін бұл кезде. Әпке деп жүрсіңдеріңіз ғой. Содан былай болды, ол колледж тамамдап, сол былай ғой енді. Ол кезде енді колледж тамамдап, содан кейін біз театрға бардым, жаңа өзіміз мемлекеттік қуыршақ театрына барсам, Эльвира ханым сол жерде актриса екен. Мәссаған, мына қызды қара. Мен білемін ғой бұл қызды, танимын ғой деп. Әпкем ғой дедіңіз ғой. Әпкем, әпкем деп, әпкем деп сыйлап-сыйлап жүріп, бір күні әйелім болып кетті. Аяқ астынан. Енді сіздердің қуыршақ театрларыңызда 12 жұп бар деп естідік. Бізде негізі сиқыр бар ма, не бар? Алмазды жібереміз. Дәулет әлі бар біздің көрермен. Санат бәрін қуыршақ театрына жұмысқа кіргізу керек. Бізде 98 жылы жұмысқа кірген кезде менде Сұлтанғали Түгелбайұлы мен Сара Вагапқызы бізде директор, режиссер болды. Олар отбасылы жұптарда. Ол кісілер бізде колледжде бітірген негізі. Сөйтіп ол кісілердің ұстанымы былай болды, әртістерді мықты қалыптастау керек. Бізді жұмысқа салатын әбден бәріміз қылтықтай, арық, формада жүретіміз бәріміз. Сосын кейін бізде бір несі уақыт жоқ, жеке өмірімізге бұрылуға уақыт болмайтын. Тек қана театр, театр, театр сөйтіп жүріп, бүткіл қыз жігіттер бір-бірімізге үйленеміз ғой. Жаңағы Марал мен Алтай деген жұбымыз бар. Данияр Құралай, Айдын Эльвира, Болат Ұлболсы, Рауан Әсем. Рауан Әсем. Сол уақыттағы біздің орта буында қазіргі, қаз біз орта буымыз енді шыны керек. Сол кездегі біздің махаббаттарымыз осылай болды. Тек театрда ғана. Театрдың айналасында. Лафахуал болып тұр. Өмірімізді жалғастыра алмаймыз, уақыт жоқ оған. Жалпы енді шығармашылық жағына кішкене ауыссақ, иә? Енді көп танымал адамдар осы өнер арқылы көрерменнің көз алдында жүрсек дейді. Ал театр әртістері, оның ішінде қуыршақ театрының әртістері сахна сыртында және өз образдарын танытпайды көп жағдайда, иә? Енді бұл сіздерге бір кедергісін келтірмей ме? Мысалы, көп сіздерді байқап танымай жататын шығар, көшеде кетіп бара жатқанда. Бізді көбінесе
бүлдіршіндер таниды. Аха, өйткені олар пәк қой, театрға келген кезде бір көрген бейнесін ұмытпайды. Бізде көрермендеріміз бір-ақ рет қана келіп көрмейді. Олар барлық қойындарды көреді. Сол кезде танып жатады. Сыйлықтарын әкеп жатады бізге, шоколадтары, неше түрлі. Қуанып қаласың сондай кезде, балалар кәдімгідей беріліп, сеніп келеді ғой театрға. Енді танымадылық үшін жұмыс істейміз дейсіз. Жоқ, енді қазір кішкентай балалар ғана емес, әрине үлкен ересектерді біз таниды. Өйткені қазір бізде үлкен ересектерге арналған спектакльдеріміз көп болып жатыр. Режиссерларымыз осындай үлкендерге арнап спектакльдер қойып жатыр. Біздің қуыршақ театрымызды қазір күндіз ғана емес, кешкі жақын 6:30-да да бізде осындай қойылымдар болып тұрады. Шындығы керек, бұдан бір 10 жылда артқа шегінетін болса, ол кезде шындығы керек танымалдылық жоқ болған. Қазіргі таңда бізде жұмыс көп жасалып жатыр. Қуыршақ театрында осындай студияларға көбірек шақырады, немесе жаңағы киноларға түсу басталды, дубляждарға барамыз көбінесе. Соның әсерінен де қазір біраз адамдар таниды негізі. Қуыршақ театрының актрисалары келді. Хабарласып жардамасы құса орта кіріп кете ғой менде. Сізге Ахметова Халима есімді біздің көрерменіміз Қуыршақ театрын жақсы көрем деп смайлық қалдырыпты да, тек сіздерге сәттілік тілеймін десе. Екінші бір Дәулет Әлі дейтін біздің көрерменіміз бар. Қуыршақ театрында күшті-күшті қыздар бар ма, жұмысқа тұрайын деп едім дейді. О, қыздар көп. Бірақ алып қашуым жоқ. Келісім мен дейсіз ғой, бағай келісім. 13-ші жұп болам деп жоқ дейм, бұл да бірдеңе ойлап жүрген бала ғой. Тағы бар ма ерекше хатта? Сонымен қатар Қуыршақ театрының репертуары туралы біліміз керек, қандай жаңалықтар болып жатыр деп сұрады. Шамасы Қуыршақ театрының тұрақты көрермені болса керек. Мархабат. Иә, рахмет. Енді жаңа мен айттым ғой, мынау ересектерге арналған спектакльдеріміз көп деп. Оның ішінен айта кететін болсақ, Ана жүрегі, Ана жер ана, тағы да сондай көптеген спектакльдеріміз бар. Мағбет бар бізде қазір. Мағбет бар. Ромео Джульетта бар. Ромео Джульеттамыз бар. Оның бәрін Абайдың көрермендер үшін ересек адамдар бар ғой. Иә, бар. Бізде қазір көрмесе ересектерге көбірек жұмыс жасап жатырмыз, шындығы керек. Мен бір жұмбақ адаммын деген Абайдың несі бар спектакль. Бізде жас режиссер Антон Зайцев қазіргі таңда Алжир деген қойылымды бастап жатыр. Ол жерде білесіздер ғой, бұрынғы біздің өте үлкен-үлкен қайраткерлердің адамды әйелдері сол Алжир түрмесінде болды. Соны қаз дәріптеу басын қолға алып жатыр. Енді ол тосын сый болып қала берсін, нақтылы түбегейлі айтпай қояйық. Және де қазір мынау Оразалы Ақжарқын ағайымыз, өзіміздің режиссер, көркемдік жетекші театрымыздың, сол кісі қазір мынау Бекзат чемпион деген, Бекзат Сатарханов бар ғой өзіміздің. Сол туралы спектакль бастап жатыр бізде. Алла қаласа осы наурыз айында ма шығып қалатын шығар деген ойдамыз. Қазір сондай үлкен дайындық үстіндеміз. Болат Нұрбол. Карантиннің кесірінен қазір бізде театрды жабық, тек репетициялар ғатып болып тұр. Алла қаласа осы міне ақпан айында бастайық деп отырмыз репертуарымызды, бәріміз қойылымызда. Келіңіздер, көріңіздер. Сахнамыз сағындық, келіңіздер, қонақ болыңыздар. Иә, әрбір шығарылым, әрбір қойылым көрерменнің көңілінен, жүрегінен орын тапсын деген ниеттеміз. Студиямыздың төріне келіп, сұхбат беріп, өз оқиғаларыңызды көрерменмен бөліскендеріңізге алғыс білдіреміз. Енді бізде уақыт шектеулі, таңғы бағдарлама болғаннан кейін. Ал қазір құрметті көрермен, бізде шағын ғана жарнама, жарнамадан кейін Айдын мырза мен Эльвира ханымның тамаша қойылымына кезек береміз. Ал сіз арнадан алыспаңыз. Бірге көңіл күй көтеретін боламыз. Рахмет.